Жамбыл облысының Жуалы ауданында орналасқан Бурное Октябрьск көне қалашығы ұлттың ұлы тарихының бір бөлшегі. Мұнда ғасырлар қойнауынан сыр шертетін құнды жәдігерлер, ежелгі замандағы елдің елдігін танытатын бағалы дүниелер жетеліп. Оны жергілікті тұрғындар Баркуап деп те атайды. Атақты араб саяхатшысы Убайдолла ибн Абдалла ибн Хордатбек өз жазбаларында бұл елді мекенді Баркуап деп те көрсеткен. Ал 1893 жылы Ұлы Жібек жолының бойындағы аталған елді мекенді тапқан белгілі ғалым Василий Бардольдтың жазбаларынан да Баркуап қалашығы туралы кездестіруге болады. Келесі мына жаңағы Баркуап деген қалашық осындай болған деген болжам жасалған. Негізі оның қамылдардың 2-ші ғасырдағы қамылдардың резиденциясы болған деп көрсетеді. Біз Жамбыл облысы Жуалы ауданының оқушылары теріс қашыбұлақ ауылында табылған қалашықты зерттеуге. Город Баркуап восходит к 2-3 векам до нашей эры. Находится в 800 метрах восточное село Кириз Жолинского района, в 300 метрах к северо-западу у села Бакалы. На высокой террасе в 230 метрах от правого берега реки Тирис. Город был построен в 19 веке. Исследовали Бартольд и Калова. В 1940 году экспедиция археологического памятника Жамбыл, руководитель Г.И. Пацевич, провела археологические раскопки в нескольких частях города. В 1978 году археологическая экспедиция Жамбылского областного краеведческого музея провела исследование. В 2000 году оформлением памятника занималась археологическая экспедиция Института археологии имени Маргулана Министерства образования и науки Республики Казахстан. В 2013 году собранием памятников истории и культуры Жамбылской области ТОО «Археологическая экспертиза» экспедиция Жуалинского района повторно отследовала памятник и составила историко-топографический проект. В 2018 году 24 июня ТОО «Казгеоархеология» приступила к проведению археологических исследований в городе. Of course, we can move forward without knowing the past. In this regard, the sacred region of Awliyata is rich in historical and cultural attractions. One of them is the ancient city of Baркуап, where archaeological excavations were carried out this year. In general, the city of Baркуап, located near the village of Тирис, Жуалы district, has been studied earlier. According to the leaders of the Семиречинск archaeological expedition, Bernstein and the Calora, the city of Баркуап was formerly called Иркут. Translated from Arabic, both names of the ancient city mean negative. Осы қалашықтан шыққан қыш құмыраларын бөліктері.